Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі НАТО парламенттік ассамблеясының төрағасы Карл Ламмерспен кездесті. Тараптар кездесу барысында ағымдағы жылдың тамыз айында бекітілген Солтүстік альянс пен серіктестік саласындағы іс-әрекеттердің жеке жоспарына тоқталды. Жеке жоспар мақсаттарының бірі бітімгерлік оқу-жаттығу өткізу. Ол бүгінде дәстүрге айналды десе де болады. Дала қыраны атауымен биыл 10-шы рет өткелі отырған әскери ойынға Қазақстан, АҚШ, Англия, Тәжікстан қарулы күштерінің бөлімшелері мен Қырғыз, Литва, Германия тағы басқа елдердің өкілдері қатысады.